Сәлем баршаңызға, сіздермен Сәндігүл. Үй жағдайында осындай балаңыздың смесі үйде қалып қоятын болса, онда оны лақтырмай, осылай құймақ жасап көріңіздер. Өте жұмсақ болып шығады. Дәл блиниден құрамының рецептімен бірдей. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен бізге 500 грамм суымызға, жылы суымызға осылай смесіміздің 18 осындай қасығымен 18 стаканын салып шығатын боламыз. Мен осылай барлығын санап болса 18-ін салып шықтым. 500 грамм жылы суға. Барлығын салып болғаннан кейін, одан кейін оның үстін жақсылап араластырамыз. Осындай блинчиктің көмегімен. Жақсылап араластырып аламыз. Барлығы толық араласу керек. Және де ешқандай камушка болмау керек. Барлығы осылай араласқаннан кейін үстіне осылай 2 жұмыртқамызды салып жаратын боламыз. Одан кейін оның үстіне 2 ас қасық шекерімізді саламыз, және де 1 ас қасықпен сұйық майымызды құямыз, және де үстіне шым тұз қосып, барлығын жақсылап тағы да араластырып аламыз. Жақсылап араласып болғаннан кейін осындай сарғыш свет пайда болады. Осылай барлығын араластырып аламыз. Шекері бәрі түгел езілу керек. Керекті құрамдарын мен описание бөліміне барлығын толықтай жазып кететін боламын. Сол жерден көрсеңіздер болады. Осылай барлығын жақсылап араластырып алғаннан кейін 1 кесе ұн қосатын боламыз. Бізде ұнымызды осылай араластыру арқылы жайлап кішкентайдан қосып салып отырамыз. Себебі камушка пайда болады. Сондықтан осылай қолмен араластырып отырасыздар. Осылай блинчиктің көмегімен жақсылап араластырып, осылай 1 кесе ұнымыздың барлығын бітіретін боламыз. Мен барлығын салдым да, енді кезекте осылай былғап сұйық тәріздес, қазір көресіздер видеода да сондай тәріздес құймақты дайындап аламыз жасысын. Мұны жақсылап барлығын араластырып аламыз, дәл осылай. Барлығы араластырып болғаннан кейін блинчиктің табасынан 2 жағын пісіріп алатын боламыз. Менде дайын. Мені көріп тұрғандарыңызды осылай пісіріп алатын боламыз. Дәл құймақ блин пісірген сияқты болып пісіріп аласыздар. Ешқандай жабыспайды. Осылай күшті болып шығады. Жасап көріңіздер. Мені достар, менде барлығы дайын болды. Және де сіздерге айта кетейін, менің осы YouTube каналымда өте оңай жасалатын, үй жағдайында жасалатын рецепттердің несі бар барлығы. Және де көрсеңіздер болады. Үй жағдайында жасалатын. Жасап көріңіздер, өте оңай, қолжетімді ингредиенттерден жасалатын құрамын көре аласыздар. Рахмет, сау болыңыздар.